Ғалым Сұлтанов атындағы облыстық аурухана аумағында инфекциялық бөлімше ашылады. Бүгінде 60 төсек орынға шақталған нысан құрылысы қарқын алуда. Бұнымен аумақтағы медицина саласындағы тағы бір күрделі мәселе шешілмек. Елімізде коронавирус індетімен күрес үшін 13 жаңа инфекциялық аурухана салынады. Осы ретте аймақта құрылыс жұмыстары басталған. Бұл туралы аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақов облыстық мәслихат депутаттары алдындағы есебінде мәлімдеді. До конца года будет построен новый корпус инфекционного отделения на 60 коек при. Жыл соңына дейін 60 төсек орынға шақталған инфекциялық аурухана ашылады. Бүгінгі күні барлық ауруханалар мен поликлиникалар қалыпты режимде қайта жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі күні біздің басты мақсат індеттің алдын алып, оның өршуіне жол бермеу. Безопасности для недопущения дальнейшего распространения вируса. Қазіргі уақытта 7,5 мың шаршы метрлік аумақта нысан бой көтеріп жатыр. Бұған бюджеттен 1,1 миллиард теңге бөлінді. Бұл бөлімше жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында салынуда. Нәтижесінде 300-ден астам адам жұмыспен қамтылды. Облыстық аурухананың аумағы қолайлы, инженерлік коммуникацияның барлығы қолжетімді, яғни қосымша қаржы қажет етілмейді. Тепло, водоснабжение. Құрылыс жұмыстары 12 ай ішінде аяқталуы тиіс. Мердігер компания нысанды 1990 айында тапсыруды жоспарлап отыр. Коронавирус індеті медицина саласындағы осал тұстардың бетін ашты. Жұқпалы аурулармен күресу кезінде маман тапшылығы бар екендігін көрсетті. Настоящее время сейчас ведется кадровая служба. Қазіргі таңда ауруханаға медициналық мамандарды жұмысқа тарту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Әсіресе инфекционист дәрігерлерге басымдық беріледі. Которые будут непосредственно принимать. Мәселен, денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша, облыста коронавирустың екінші толқыны басталған жағдайда, оның алдын алу үшін 5 эпидемиолог, 16 инфекционист дәрігер қажет. Айыл Мұрхымжанова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.